Assalamu alaikum, efirde zaman dekabrның 14-ы Қарымыш халінің 1386 күні студияда Мавиле Мұхтарова çalışam. Бекерде керменже сіз одан амелият ханеге тұшты. Екемлерінің аланы пек ағыр көрелер бұақта адвокат Эдем Семедляев бүлдірді. Хатырлата кеймі ежелер 5 күн девамында бекерде керменжінің хаста ханеге йоланмасыны талап етті. Оның алы финалашқаны да. Ләкин СИЗО бұның кебі мұражатларыны ред еткені да. Бойлеті бей ярдымны көстермеге имканлары бар деп исрар еткенеділер. Бекерде керменжіні ішғалжелер ноябрның 23-інде тұтты. О, веда 3 қырым татары түрк ватандашындан пара талап етуде қапатланы. Ішғалжы махкеме оларыны 2 айға незарет алтына алды. Бекерде керменжі февраль 26 давасының мабюсы Мустафа Дегерменжінің бабасыдыр. Он сейчас находится в реанимации, врачи собрали консилиум, ему ввели медикаментозный сон и собираются выкачивать жидкость из легких. На данный момент, пока это все, что известно, мама находится там, активисты находятся возле больницы. Қарымда февраль 26 давасы бақылмақта отыруш Ахмешетінің Ишғалчы меркези махкемесінде саат 10-да башланмақ керек, ада кечкен махкеме отырушында қабатланғанлардан бірі Ескендер Кантемиров сұрғуға чекілгені да. Февраль 26 давасы Қарымда 2 елі версі башлады. 2014 сенесі февральның 26-сында Қарым парламенті өгінде Украина топрақ бұтынлігіне қол тұтып митингі кечірілгені да. Ишғалжелер Қырым татарларына, қалабалықларының тешкіл етмесінде ве иштирак етмесінде қабатлап махкум ете. Владимир Балықның давасы Ақшейх районының Ишғалжы махкемесінде бақылачақ салы күніне планлаштырылған махкеме шатлар келмегені үшін бүгінге қалдырылғаны да. Махкемеге Қырымдағы ФСБ идаресінің yolbaşısı Виктор Палагин ве оның 2 хадимы келмеді. Оларны Балықның евінде кечірілген тынту фаққында сорғудан кечірмеге планлаштырайдылар. Украиналыны Русия қызметлері бір елі велсі яқалады. ФСБ оны селя сақламасында қабатлай. Ақорчылай жылары менке Балық Украинаға қол тұтқаны үшін басқыға оғырада язда оның өкіметші қаралды, ләкин соңыра давана текрар бақылмасына yolladыlar. Декабрның 19-ында Бірлескен Миллетлер Баш Ассамблеясы Қырым резолюциясыны бақажақтыр. Бұақта Бірлескен Миллетлерінің Украина миссиясы өз Твиттер сайфасында білдірді. Бұл визиқаны Бірлескен Миллетлер Баш Ассамблеясының 3-ші комитеті ноябрь айында таздықлағаныды. Шу визиқада Украина ве Русия арасында халқара селялы зиддиет қайдетілі. Яңартылған Украина резолюциясының лейхасында Кремльге низбеттен талаплар мевжут. Русиядан ярым адада Украина ватандашларының ақларына ғайрыдан тіклемесі, Украин ве Қырым татар тілерінде тәсіл алма имканларыны бермесі талап етілі. Қачарылған Павел Грибның татасы Авропа шурасына ачық мектуп язды. Метіннің тешкілятның Украинаның дайми темсілжілігі яйынлады. Ольга Гриб қардашы ве Украинадан ве Қырымдан тұтылған дегер сәси мабюслерге қаршы Русияның япқанларына қайдетті. Одейке бұтын бұлар жезасыз қала. Қадынның айтқанына көре оның қардашы Қарымыш халіні танымағаны ве Украинаның шарқында женге қаршы олған фікрін ачықтан ачық бүлдіргені себебінден Краснодар СИЗОсында ята. Кеченлері Павел Грибның бабасы ве Кремльнің дегер сәси мабюслерінің яқынлары ортақ мектуп язғаны да олар өз яқынларының мабюслер алмаштырылмасы жедвеліне көрсетілмесіні рижа етті. Та до нас надходить суперечлива і неповна інформація стосовно процесу визволення заручників, які перебувають в Росії та окупованому Криму. Ми достеменно не розуміємо, чи включені наші рідні до списку на обмін, та чи є перспектива потрапити до цього переліку. Махкеме Павел Грибның декабрның 19-ына планлаштырылған отырышны декабрның 15-не ауыштырды. Павел Грибның бабасы аңлағанына көре көне ауыштырмасы шетел дипломатлары махкемеге келмеге етіштірмесін деп епыла. Жебеде бір Украина аскері иляк олды да бірісі яраланды. Бұна то штабы білдіре душман граната атыжы, майын атыжы ве пулеметларны құлланды. Бір күнде Рус ишғалчылары Украина аскерлеріне қаршы 30 кере атеш açtı.
Русияге қаршы басқаны девам еттірмек Украина тышышлер назиры Павло Климкин бүгін Нью-Йоркта Бірлешкен Миллетлердің баш кетібі Антонио Гутерреш ile көрішіп, Донбасста Бірлешкен Миллетлердің барышчы миссиясы қындалы фетежек. Дипломатның айтқанына Корея Русия Украина шарқына барышық кетіречек миссияға разы олмай істіләджі мемлекет барышчыларына анжақ Донбасстағы сыңыр чүзгісінде ерлештірмеге теклиф ете. Украина есе барышчылар ішғал алтындағы бұтын топрақларда олмалы деп ысрар ете. Зараз Росія намагається перекрутити весь зміст цієї місії. Місія має повністю контролювати територію Донбасу, повністю контролювати кордон, відповідати за роззброєння і врешті-решт підготувати окуповані території до вільних і чесних виборів. Будемо продовжувати далі тиснути на Росію. У нас є на це деякі додаткові ідеї і з американською стороною, і відповідно з Європейським Союзом. Павло Климкин Канада зена Христе Фриландның Украинаға келечегін ейлан атты. Канада еллар девамында олған Украинаға силай храджының ясағын алып ташлады. Мемлекетінің үкімет қарары ресми нешірдедер, шетелді Канада назірлері Украинаны силя саталмасы мүмкін олған мемлекетлер сырасына кірсетті. Бұле етіп Украина джевелинлеріні сатын ала, бұле Канаданың Милли Мудафа комитеті Украинаға Русия стилясындан озыны қоршаласын деп өлдіріжі силя бермеге шағырғаныды. Донецк ве Луганск велетлерінің ішғал етілген топрақларына силя ве пара берілмесіні тоқтатмақ. Бөле талаплы резолюция лейхасына Европа Шурасының парламент ассамблеясының миграция комитеті таздықлады. Бұл ақта пасының ресми сайтында хабері телевизия қаметні Русия кемиетіні ішғал етілген Қырымда инсан ақларына реагет етмесіне ве ярымадаға халқара тешкілатларының кірсетмесіне чағыра. Бұл весіқаға яңы елдан соң рейберлежектір. Қыш сессиясы Страсбургта 2018 сенесі январының 22-26-сында олажақтыр. Комітет закликає всі держави-члени використовувати свої спільні політичні зусилля, щоб покласти край цьому конфлікту та страждання цивільного населення. Всі сторони війни повинні звільняти і обмінювати всіх військовополонених та людей, затриманих під час війни, поважати цивільний характер інфраструктури та забезпечити захист цивільних осіб та повний доступ до основних послуг. Қырым Украина топрағыдыр. Бұл шекелде Америка Бірлешкен Девлетлерінің Русия елшісі Джон Хансман Твиттер қолданушысының Қырым кімге айт суаліне жауап берді. Дипломат бұңа бағышланған видео шығарып Американың Русия елшіханесінің сайфасында ерлештірді. Оқайды теке Русия елілер бұның кебі суаллеріне сық-сық берем. На этот вопрос может ответить любой человек, знакомый с международным правом. Крым – это Украина. Для улучшения российско-американских отношений восстановление территориальной целостности Украины совершенно необходимо. Киев келечек сенеден башлап, ішғал етілген Қырымға аналық теле яйынларыны башлатмаға бұлыныштыра. Бұны телерадио яйынлары Милли Шурасының азасы Сергей Костинский білдірді. Оның айтқанына көре сигнал чоңғар телекүлесінден кетежектір. Сергей Костинскийнің қатырлатқанына көре Қырымға яйын япылмасы ватан перверлей қасы ола. Милли Шураның азасы ярыш кечірілмесі ве лицензиялынмасына лағу еткен қанун лейхасы оларының ішіні қолайлаштырды деп қайдете. Ухвалено парламентом закон 6565 про дозволене тимчасове мовлення, і тепер ту практику ми застосовуємо в зоні проведення АТО, коли ми не ліцензуємо, а саме на заявку нашого мовника надаємо дозвіл, і тим часом не треба сплачувати ліцензійний збір, не треба конкурсів. Можна просто отримати цей дозвіл і спокійно мовити. Ця практика поширюється на Херсонську область для мовлення на територію Криму. Шымдылық бұл соңғы хаберіміздір саат 12-де заманны Украинче сейретіп, яңа хаберлеріні бөліңіз. Көрішкенше.